Дәурен Хасанов соңғы рет қоңырау шалғанда отбасы мүшелері және достарымен кездескісі келіп жүргенін айтқан екен. Алайда қауышу қаралы жағдайда өтті. Марқұмның мәйіті жерлеу үшін ұшақпен Ақтауға жеткізілген. Сол күні таңертең мен кезекшілікке түстім. Оқ атылғанын естідім. Басқа ештеңе білмеймін. Бар білерім ол үнемі көңілді болып ән айтып жүретін. Туыстары ондай адамның өзіне қол жұмсау мүмкін емес. Оны басқа біреу әдейі өлтірген дейді. Тіпті күдікті белгілі екен. Ол Дәурен қызмет еткен шекара заставасының офицері. Марқұмның онымен қатынасы нашар болған көрінеді. Оның өз қарамағында қызмет еткен Дәуреннен 30 000 теңге талап еткен кезі де болыпты. Әзірге зерттеуден белгілі болғаны оқ атылған қару дәл сол офицердің тапаншасы екен. Бірақ ол туралы басшылық жақ ашқан жоқ. Қаза болған әскердің денесі тексерілді. Қорытынды 10 күннен кейін шығады. Дәурен әскери борышын өтеуге өз еркімен аттанған. Содан бері 10 айлық қызметін өтеп үлгеріпті. Енді міне 42-тің бірі күні әскери бөлімде ол өлі күйінде табылып отыр. Ердәулет Байдулаев, 7-арна.